Йо, сәлем, достар! Мен сіздермен Амина. Бүгін мен сіздерге тоже влог түсірейін деп жатырмын. Бұл влогтың аты бізде... Яғни, біз классыстарымызбен, апайымызбен бірге катокқа бара жатырмыз. Коньки тебеміз. Достар, мен қарақатқа соға бара тұрмын. Қолында қарты. Ой, мама! Апа! Аружан! Ада! Привет, Каракат! Поталайын дер! Я? Қалай ғыладың жауырған дұқ па? Қай жерімен ғыладыңыз? Неге ғыладыңыз? Енді ойнақ қалай ғыладыңыз? Че? Так, тағы мен сұхбат алуға ғылады. Арфияны сұхба. Арфия, саламат! Интервью беріңізші! Ардақ сен аңыздар! Неге бірген жүрістер? Білмейді, өз оқатқан жүрген. Мен дауын. Қараңыз бәне. Сүрмей мені. Интервью алайын дедім. Қалай қанке ол күтпеген? Такое. Қалай болуатын? Нормально дейін ба? Жынды олуатыр. Амина, сен бір челленджді жүрген ма? Достар, мен үйге келдім. Енді мен мамының кластасы Мадина мене бара тұрмын. Вот, достар. Біз шайын деп жатырмыз. Достар, мен үйге келдім. Енді ұйықтайын жүретірмін. Сағат түнгі 3, яғни 4 болып қалды. Сонда кеш келдік үйге. Қайырлы түн, достар. Достар, бізде таң атты. Қазір мен же сағат 10:43 кетіп жатыр. Мен оннан кете тұрам, демалыс уақытында, каникулда. А былай 7-де тұрам. Достар, мен апайға деген біздің орыс тілі кітапты жинап отырады, соған апарып келеатырм. Үйге келеатырм, жаңа қарақат екеуміз апарып тастадық та кітаптарымызды. Бір екі кітап бітіп қалды. Ертең 3-90-да бізге екінші бөлімін береді, частын, екінші частын. Достар, мен неге
конькиде бүге бара жатырм, тағы катаққа мен катаққа бара берем, потому что маған коньки тепкен қатты ұнайды. Қарақатпен барамыз, ардақ, аружандар болмайды. Потому что біз оларға айтқан жоқ, біз тек қарақат екеуміз барамыз. Мен үйге келдім, мен жылыну үшін кофе істеп алдым. Менің влогым аяқталды. Осындай болса лайк бас, менің қалама жылып қандар. Пока.